Қазақстан халқының табиғи демографиялық өсімінде алға жылжу бар. Өткен жылдың осы уақытымен салыстырғанда биыл бір жасқа дейінгі сәбилердің шетіне көрсеткіші 13,8%-ға кеміген. Статистика агенттігі таратқан мәліметке қарасақ, осы жылдың қаңтар-сәуір айларында халық саны 80,400 адамға көбейген. 4 айда 127,000 сәби дүниеге келіпті. Ай сайынғы табиғи өсім 20,000 адамды құрайды. Азаматтардың хал-әктілерін тіркеу орталықтарында 47,000 неке тіркелсе, 16,500 азамат шаңырақ құрмай жатып ажырасып кеткен. Ал 5 айда Астанаға 3,842 адам көшіп келіп, Астана қаласы өңіраралық көші-қон миграциясы бойынша алда келеді. Қаңтар-мамыр айындағы қорытынды бойынша жалпы ішкі өнім нақты түрде 5%-ға өсті. Экономика министрлігінің болжауы бойынша жылдың аяғына дейін 6%-лық өсім күтілуде.